Сарыағаш-Шымкент тасжолында жүк көлігі өртенді. Өрт 23 мамырда түнгі сағат 23:30 шамасында болған. Басқа көлік жүргізушілері көмекке келіп өртті сөндіруге кірісті. Адамдар сапқа тұрып, су толтырылған ыдыстарды бір-біріне кезек-кезек беріп жұмыла жұмыс істеді. Суды өрт орнына жақын жерде болған су таситын көліктен алды. Нәтижесінде өрт сөндірілді. Шымкентте де көліктен шыққан өрт сөндірілді. Әл-Фараби көшесінде жолда Нива көлігінің мотор бөлігі өртенді. Жалын 5 минуттың ішінде сөндірілді. Қаза тапқандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Өрт орнына 11 адам, 2 техника және апаттар медицинасы орталығының 3 адамы жұмылдырылды. Шымкентте шетелдік көлік иесі қарызын төлеуден жалтарған Toyota жүргізушісінің 640 мың теңге қарызы жинақталған. Борышкердің көлігін жедел басқару орталығының қызметкерлері тіркеді. Жүргізуші тоқтатылып, көлігі айып тұраққа жіберілді. Ол көлігін қарызын өтеген соң ғана шығара алады. Шымкентте азық-түлік дүкені өртенді. Өрт Асар 1 шағын ауданында болған. 22 шаршы метр аумақта ас үйдің төбесі мен тұрмыстық техника өртенді. Жалын 15 минуттың ішінде сөндірілді. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Жыл басынан бері Қазақстанда 200-ден астам мал ұрылары ұсталды, оның ішінде 26 қылмыстық топ бар. Жыл басынан бері мал ұрлығы үшін 65 адам сотталып, оның жартысы 5 жылдан астам мерзімге бас бостандығынан айырылды. Өңірлерде мал ұрлығының топтық түрімен күресу үшін жедел іздестіру топтары мал базарларында, мал сою орындарында және сауда орындарында рейдтер жүргізу бойынша тұрақты негізде жұмыс істейді. Алматы, Түркістан және Батыс Қазақстан облыстарында мал ұрлығымен айналысатын қылмыстық топтардың қылмыстық әрекеттерінің жолы кесілді. Күдіктілер малды ұрлап, кейін жүк көліктерімен алып кетіп отырған. Тікелей ұрылардан бөлек ұрланған малды тасымалдаушылар мен сатып алушылар да ұсталды. 2019 жылы мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша мал ұрлығы үшін жауапкершілік күшейтілді. Қылмыстық кодекске мал ұрлығы деген жеке бап енгізілді. Соның нәтижесінде Қазақстанда соңғы 5 жылда мал ұрлығы 32% азайған. Малыңызды қылмыстық шабуылдан қорғау үшін қарапайым қауіпсіздік стандарттарын сақтауды ұсынамыз. Малды қараусыз қалдырмау, асыл тұқымды мал шаруашылығын бақылаудың заманауи әдістерін кеңінен қолдану, мал басын таңбалау. Кентау қаласында балалардың құқықтарын қорғау және олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша ата-аналар форумы өтті. Бейнеролик арқылы ата-аналарға соңғы қоңырауды өткізу алгоритмі түсіндіріліп, сонымен қатар кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу және жазғы демалыс кезінде балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Форумға қатысушылар көкейкесті сұрақтарға жауап беріп, пікір алмасты.